Өнер дүниені адамның қоршаған ортаны көркемдік эстетикалық тұрғыдан танытудың ең көркем құбылысы. Халқымыздың қазынасы болып табылатын өнердің құндылықтарын ұрпақ бойына еге білу, дарыту бізге артылған зор міндет. Осындай үлкен жауапкершілікті жүктеген аудандық балалар музыка мектебі 1967 жылы ашылып, фортепиано, баян, қобыз, домбыра аспаптары бойынша 70-ге жуық оқушыларды қабылдады. Өнерге ғашық шәкірттерді Әскербек Исжанов, Сағатбек Ахмет, оқу ісінің озық қызметкері Талас Шүкіров сынды ұстаздарымыз музыкалық білімдерімен сусындатты. 1992 жылы аудандық балалар өнер мектебі статусын алған білім ұясынан мыңдаған өнерлі қарлығаштарымыз түлеп ұшып, алған музыкалық білімдерін одан әрі жалғап, еліміздің түкпір-түкпіріне еңбек етуге, мектебіміздің мақтанышына айналған Кәденов Төлеген, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жаңабергенова Елмұра, Қазақ ұлттық Құрманғазы атындағы халықтық оркестрінің әртісі Дәрменов Мәлік, Қазақстан ұлттық арнасының тележүргізушісі Тен Ирина, Данченко Анна, Аманов Нұрлыбек, Түлеева Ақтолқын, Жұбанов, Ғазиз сынды шәкірттеріміз қазақ өнеріне, ел руханиятына өлшеусіз еңбек етіп, аудан елін асқақтатуда. Қазіргі таңда мектебімізде шаттық би тобы, асылым балалар хор ұжымы, домбыра, баян, қобыз, фортепиано, прима, ән, бейнелеу, терме мамандықтары бойынша 294 оқушы эстетикалық тәрбиемен қатар жан-жақты музыкалық білім алуда. Оқушыларымыз аудандық, облыстық, республикалық, халықаралық деңгейдегі байқауларда оқ жарып, жетістікке жетіп келеді. Өнер қаны қазақ қай перзентінің болмасын, тамырын шымырлатып, жүрегіне нұр құйып, жан тыныштығын орнатып, тамаша көңіл күй сыйлайды. Тұла бойында қандай да бір өнер қонған баланың жан дүниесі аса сезімтал. Өмірге құштар, мінезі көркем болып келетіні анық. Осындай ерекше құдіретке ие өнер мектебінің шәкірттері биылғы оқу жылының қорытындысы бойынша дәстүрлі есептік концертін ұсынады. Қайырлы күн, құрметті ата-аналар және қонақтар. Армысыздар, ардақты өнер сүйер қауым. Әуенімен тербейді бізді айнам, жолынбаса ән жырға мұздаймадам, желмен жүйткіп, аспаға жыр ойнаған, балдырғандар дайын тұр гүл жайнаған. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев мәдениет пен өнер ел өміріндегі өте маңызды сала. Өнер ұлттың жаны, ал мәдениет рухани келбеті. Бұл қос құндылықты өркениетіміздің өзегі деуге болады. Оны сақтап байыта түсу ортақ парыз. Қазақтың бітім болмасын, оның төл өнерімен көруге болады. Бүгінде ұл-қыздарымыз өздерінің ерекше дарынымен әлемді таңғалдыруда. Шын мәнінде өнер адамның басты миссиясы халықтың рухын көтеру, жас ұрпақ адал азамат болып өссін десек, жасампаздыққа, жаңашылдыққа үйретуіміз қажет. Біліктілігімізді нығайтуға, өнімді еңбек етуге баулуымыз керек. Осы маңызды жұмысқа өнер адамдары белсене атсалысады деп сенемін. Өнер адам үшін ең құнды марапат халықтың ықыласы деп деген екен президентіміз.
Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан деп. Ұлы Абай атамыз айтқандай, өрендердің өнермен буыны қатайып, кең қанат жаярына кәміл сенеміз. Ғылым, білім, мәдениет пен тарихты тұтастай қамтитын ұлттық рухани бағдарламаны басшылыққа алып, өткеннің өнегесін өркениетін өрлетумен өрнектеп, олай тамсанарлық тамаша туындылармен тұғырлы ортамыздың өнегелі ұстаздарымен тәлім алған жас өрендеріміз, жылқы судай қанат қаққан ұландарымыздың өнерге талғамы зор. Өресі биік тыңдарманның назарына ұсынғалы отырмыз. Алтын балалы шақ декадасы аясында мектебіміздің өнердің гүл жайнаған балғындар атты есеп беру мерекелік концертке қош келдіңіздер. Өнердің гүл жайнаған балғындар атты өнер мектебінің есеп беру концертінің алғы сөзі Арал ауданы бойынша білім бөлімінің басшысы Санира Нұрмалжанқызына беріледі. Құрметті қонақтар, ата-аналар, құрметті әріптестер, бүгін мінекей республикалық алтын балалы шақ атты 10 күндіктің аясында өткізіліп отырған өнерлі гүл балғындар аудандық өнер мектебінің есеп беру бір жылдық концертіне жиналып бас қосып отырмыз. Сондықтан баршаларыңызға бүгінгі бүлдіршіндеріміздің паш еткелі отырған өнерін жақсы тамашалап, келешек осы елдің тұтқасын ұстайтын біздің жас бүлдіршіндеріміздің мәдениет саласында, өнер саласында өзіндік орнын ойып алар азаматтар мен азаматшаларға біздің өнер мектебінің ұжымының қосып жатқан үлесін өз көздеріңізбен көріп тамашалаңыздар дегім келеді. Енді бұл тарихы терең Арал аудандық өнер мектебі жаңа өздеріңіз бейнебаяннан көрдіңіздер, талай буын шәкірттерді түлетіп ұшырған, алыс жақын шетелдерге, республиканың түкпір-түкпірінде біздің Арал өңірінің, қасиетті өңірдің мінекей мәдениетін паш етіп жүрген талантты тұлғалар екендігін өздеріңіз байқадыңыздар. Бұл орайда қазіргі таңда осы өнер мектебінде 9 үйірме бойынша 294 аудан шәкірттері білім алып отыр. Биыл ғана облысымызға, республикамызға танымал талай шәкірттері республиканың түкпір-түкпірінде жақсы жұмыс жасап жүрген Дәрменов Талғат ағайымыз өзінің асқаралы 60 жасына толды. Біз осы мектепті абыроймен ұзақ жылдар басқарған Темірхан ағамызды құрметті зейнет жасына шығарып салдық. Қош келдіңіз ағай. Енді қазіргі таңда қаладағы өнер мектебінен бөтен Аманөткел және Жақсықылыш елді мекендерінде, Сексеуіл елді мекендерінде өнер мектебінің филиалдары жұмыс жасап жатыр. Осы мектептің абыройын жақсы қорғап, былтыр да, биыл да республикалық жарыстан бас жүлде алған Асылым хор ұжымы бар. Бұдан бөлек біздің бишілеріміз, балғын бишілеріміз облыстық республикалық сайыстарда үнемі жүлделі жеңімпаз орындардан көрініп жүр. Бұл дегеніміз құрметті ата-аналар, құрметті әріптестер, бір күннің нәтижесі емес. Әр баланың әр жанрдан алған орындарының артында талай жылғы, талай айлар бойы төгілген тер тұр деп біліңіздер. Сондықтан осы ұстаздар менен ата-аналардың жүрек үндестігі бірлесіп соғып, осы біз балаларымызды қалайда үлкен өмірге талантты, үлкен өмірге нағыз дайын қазақ халқының салт дәстүрін, өнерін, мәдениетін алға қарай жылжытатын, ұрпақтан ұрпаққа беретін саналы азамат дайындап шығарамыз деген үлкен үндестіктің артында тұрған жұмыс деп біліңіздер. Құрметті өнер мектебінің ұжымы Гүлмира апай бастаған. Сіздерге үлкен толағай табыс тілеймін. Әр шаңырақтың еркелетіп отырған еркетайларын алдарыңызға алып, бір аспапты немесе бір жанрды меңгертуге бар күштеріңізді салып жатырсыздар. Жаңа мен саналап айтып кеткен барлық сайыстарда сіздердің үлкен шығармашылық, кәсіби, педагогтық еңбектеріңіз тұр. Көп рахмет. Өнерлі өрендерін төрде бүгін бөлейді ән мен күй.
сізге көрерменің. Өнердің биігіне өрлей берсін, өнер сүйген кішкентай өнерлерің. Бүлдіршіндерге деген қошеметтеріңіз. Дәулеткерей, Қосалқа, орындайтын Асылым балалар хоры, жетекшісі Жұмалиева Гүлнұр.
халық әні Янка, Жаңабай Ринат, жеткізі Кірімов Марат. Қошеметтеріңіз.
Абай желсіз түнде жарыдай орындайтын Уали Нұрайым, жетекшісі Қалбаева Мадина Нажмадинқызы. Халқаны Ақбақай, орындайтын Сайлаубек Санжар, жетекшісі Мұхан Жанбулат, концертмейстер Қалбаева Мадина. Ah,
адамдардың тәрбиелейтін құралы. Би жанның ырғағы, би сезімнің серенадасы, би бақыттың байрағы, би демлік айғағы. Сахнада нәзігім би мен шаттық бишілер тобы, жетекшісі Бейсенбаева Жансая. Қош келдіңіз. жыр көгінде қанатын кеңге жайып келе жатқан болашақ жырауларымызға кезек берейік. Ендеше сахнада жыр блогы жетекшісі Ақсұлтан Есжанов.
жаманның жады қиналса, жадына ешкім келмеген, жақсының жады қиналса, ел жұрты кеңнің бермеген. Ілгеден өтсе бір күні, ағайын туыс қос жаран, арулап қолдан жерлеген, ақындау көктаудан еді, шырамен дүнек келмеген, ағалар көпті білімді, ғалымға құлаш сермеген. Батырлар көктаудай барына, дұшпанын жеңіп өрлеген, сұлулар көктай бұранып, көз алдын алып көлбеген, жүйріктер көктай тоқарып, батталып деге жемжеген, бәйгеде тұрған кездесі, ауыздық белен ауызын, жалғыз бір көктен келмеген. Басалбай аяқ таңғыған, дәулеті тасып шалқыған, байлардан көктау жалғаннан, егіздеп малы төлдеген, тұнжаған неге келдім деп, шағылып тауай құлаған, жардыдай көктау жылаған, малбасы көзі көнбеген, Алланың салған нәсілі, құдіреттің мұндай көшірі. Не дегенмен ешкім бұлау, мойны сынып көнбеген. Қошеметтеріңіз. Абайдың әні, көзінің қарасы. Қобызшылар ансамблі. Жетекшісі Досымова Әйгерім. Би тобы. Жетекшісі Исмагулова Райля. Basıllar, şükür sokan,
джаз орындайтын баянисттер ансамблі жетекшісі Дәрменов Талғат. Қошеметтеріңіз. Талғат ағайымызға және шәкірттеріне деген зор қошеметтеріңіз. Атап айтар болсақ, 56-шы облыстық жас музыканттар байқауында Асылым балалар хоры, облыстық күй табиғаты байқауы, Бейфест балалар шығармашылық фестивалі, 1-ші облыстық кәсіби қобызшылар, термешілер, домбырашылар байқауы, облыстық Қазақстан үміті, дара дауысы дарын, күй табиғаты фестивалі. Жетөнер халықаралық балалар байқауы, 1-ші республикалық Қайнар Бұлақ би фестивалі, халықаралық Жұлдыз Арт Казахстан фестивалі, Алматы қаласында өткен халықаралық жетөнер байқауына Асылым балалар хоры, Шаттық би тобы, вокал класстар бойынша оқушылар жүлделі орындарға ие болып, Стамбул қаласына жолдама алды. Қошеметтеріңіз. Екі шек, екі желі тоғыз перне теңселіп тербеледі 90 сенде. Қос қазық, қос бұлағы, ол домбыра, тыңдатар әнмен күйін тамам елге. Курбаньон, Навай Шарк орындайтын домбырашылар ансамблі. Жетекшісі Төлекенова Ақмарал.
Халық артелінен Папури, орындайтын Ғалымбек Дамир, Мұхаммед Аяна, Жолдас Нұржан, Асылбекова, Айару. Қошеметтеріңіз.
Адаев. Сыр айтып небилі шақтардан ғасырлар тарихын ақтарған бабамның аманат өнері мирас болып жадында сақталған. Ән қылған таутасын бұлағын, жыр қылған жерік атқыранын, бүгінгі иесі біздеріміз осынау бай мұраның. Нұржан Дәрбаевтың сөзіне жазылған Дастан Кузмамбетовтің әні «Мектеп әнұраны», тұғырлы мектебім. Gelişir yolumuz bu cana.
өнер деген түйіндегі сендіретін байекең өнер деген деңгейінің аралдың таланттарын таңдалдырар, аралдың табанынан келгендерін дей отыра ендіші өнер кенже екенін білдіріп, өнердің гүл жайнаған балғындары өнерлерін қалың елге ұсынды. Өнердің гүл жайнаған балғындар атты есеп беру концертін аяқтай келе, өнер мектебі үздік шәкірттері озық жетістіктерімен қуанта бермек. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Жанға жайлы, шуақты, мерекелік кештерде кездескенше қош